біздің қарастыратын тақырыбымыз Word мәтіндік редакторінде беттің ориентациясын өзгерту. Яғни бұл берілген тапсырмада үш бет берілген, соның ортасындағы екінші беттің ориентациясын ғана ауыстыру керек. Яғни ориентациясы альбомы болу керек. Біз бұрыннан білетіндей, егер макет ориентация бөліміне кіріп, біз альбомның ориентацияға қоятын болсақ, онда барлық беттің ориентациясы альбомның болып кетеді, яғни бұл әдіс бізге ешқандай пайдасына келмейді. Біздің тапсырмамыз бойынша тек қана бір беттің ориентациясын өзгерту қажет болған. Ол үшін біз курсорды екінші беттің ең басындағы жолға қоямыз. Содан кейін макет бөліміндегі ориентацияға кірмей, мына параметр страницада мына тұрған кнопкаға басамыз. Сол кезде ашылған терезеде біз настройка жасаймыз. Яғни осы жерде өзімізге таныс книжный альбомның ориентацияны көріп тұрмыз. Альбомнан таңдаймыз. Содан кейін образец бөлімінде төменде применить деген кнопка бар. Осы жерде біз алдымен до конца документті таңдаймыз. Окей батырмасын басамыз. Көріп тұрғандарыңыздай, бірінші беттен кейінгі тұрған екінші бет және одан кейінгі беттің бәрі альбомның болды. Біздің бастапқы тапсырмамыз екінші ғана бетті альбомный формат қылу керек еді. Сондықтан үшінші бетке келіп, тағы да курсорымызды бірінші жолға қойып, жаңағы әрекетімізді қайталаймыз. Тек книжный ориентациямен жасау керек. Яғни кнопканы басамыз, книжный ориентация кіреміз, применить к деген жерде до конца документа таңдаймыз, окей батырмасын басамыз. И бастапқы жасағымыз келгендей, бірінші бет бізде книжная ориентация, екінші бет альбомная ориентация және үшінші бетіміз бізде книжная ориентация болып қалады. Міне барлығы осы. Өте жылдам және тез.